Армысыздар, құрметті көрімен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар. Сіздермен бірге Динара Кунафина, Сурд аудармада Жанбота Сарсенбаева. Наурызда мемлекет басшысы Алматы қаласы мен Алматы облысына жұмыс сапармен барады. Өңірде қордаланып қалған түйткіл көп. Бұл ғана емес, еліміздің өзге аймақтарында да тұрғын үй құрылысы, медицина, білім мәселесі оң шешімін таппай тұр. Үкіметтің кеңейтілген отырысында Қасым Жомарт Тоқаев осыған байланысты бірқатар сын айтты. Ел бойынша тек Қызылорда облысында құрылыс қарқыны бәсен, көрсеткіш 27%-ке төмен. Әсіресе тұрғын үйді пайдалануға беру жағынан өңір артта келеді. Жағдайға не себеп және бастысы оны түзеу үшін қандай шаралар қолға алынып жатыр? Халықты баспанамен қамтамасыз ету өзекті мәселе. Жағдайды түзеу үшін не істеп жатырсыздар? Құрметті Қасым Жомарт Кемелұлы, былтырғы пандемия жағдайына байланысты екінші қазір кездегі кредиттік үйлерге сұраныстың азаюына байланысты көрсеткіш өткен жылымен салыстырғанда төмен болды. 609 мың квадрат үй берілді. Биылға өзімізге жоспар қойдық. 644,7 мың квадрат метр шаршы үй беріледі деп. Қазір Қызылорда облысы күрделі кезеңді бастан кешуде. Өңірдің негізгі табысы мұнайдан түседі, бұл белгілі нәрсе. Бүгінде оның қоры сарқылып, өндіру көлемі азайып барады. Соған қарамастан алға жылжуымыз қажет. Жұмыс екі бағытта жүргізілуге тиіс. Біріншісі, жаңа мұнай-газ кеніштерін барлау және қазіргі кен орындарының қорын нақтылап, зерттеу жүргізу. Екіншісі, өңірдің экономикасын әртараптандыру. Мемлекет басшысы бұдан кейін Павлодар облысындағы Монақала екібастұздың жайына алаңдайтынын айтты. Шағын шаһарда энергетика мен өнеркәсіп саласына қажетті білікті мамандар көп, яғни кадрлық әлеует күшті. Бірақ соңғысын жоғалтып алу қаупі жоғары қазір. Екібастұзда очень много квалифицированных технических специалистов. Екібастұзда энергетика мен өнеркәсіп саласында білікті техникалық мамандар өте көп. Осыған дейін жинақталған кадрлық әлеуетті жоғалтуға жол бермеу керек. Сондықтан Екібастұзды дамытудың орта мерзімді стратегиясы керек. Осындай талаптар өзге де моноқалалар үшін өзекті. Үкімет бұл мәселені жекелей қарастырып пысықтауы тиіс. Елдің ең ірі мегаполисі Алматы десек, ондағы мәселелер кең ауқымда отырып шешілуі тиіс. Мемлекет басшысы шаһар маңында Алматы облысына қарасты елді мекендер көп. Сәйкесінше қордаланып қалған түйткілдер аз емес екенін айтты. Сондықтан облыс пен мегаполиске ортақ мәселелер алдағы наурыз айында жасалатын президент сапары кезінде талқыланбақ. Қасым Жомарт Тоқаев сапарға дайындықты қазірден бастау жөнінде тапсырма берді. Енді Алматы Қазақстан бойынша ірі қала, 3 миллионға жуық тұрғыны бар. Еліміздің қаржы және бизнес орталығы. Дегенмен Алматыда көптеген өзекті мәселелер бар. Түйткілдер бар, сондықтан қаланың дамуына қашанда айрықша назар аударамыз. Оған қоса Алматы маңына облысқа қарасты елді мекендер тығыз шоғырланған. Көптеген мәселені Алматы облысымен бірлесіп шешуге тура келеді. Құрылыс, инфрақұрылым, жер және басқа да салалар бойынша бірқатар ортақ мәселеріңіз бар. Сондықтан амандық болса, біз наурыз айында Алматыға барып арнайы жиналысты өткіземіз. Жалқыдан жалпыға өткен президент тұтас ел үшін өзекті мәселелерге тоқталды. Білім саласында 2025 жылға дейін 800 мектеп салынады деді. Биылдың өзінде соның 200-ді пайдалануға берілуі тиіс. Ал су ресурстарын сақтау және тиімді пайдалану тұрғысында су ресурстарын басқарудың ұлттық жобасы әзірленді. Енді оны үкімет жүзеге асыруы тиіс. Ауыл халқының жайылымдық жер таппай қиналатыны бар. Мұның да президент күрмеулі мәселе екенін айтты. Себебі жайылымның 99%-ы шаруа қожалықтарының еншісінде, алайда оның 36%-ында ғана мал жайылады. Қалған 46 миллион гектары бос жатыр. Үкіметке бас прокуратурамен бірлесіп, жыл соңына дейін осы жайылымды қайтарып алу міндеттелді. Сондай-ақ жер жөніндегі комиссияның жұмысын қайта жандандыру жөнінде тапсырма берілді. Бұл жерлер ең алдымен ауыл тұрғындарына қол жетімді болуы керек. Жергілікті әкімдіктер жұмысты дұрыс ұйымдастырмай жатыр. Соның салдарынан ауыл тұрғындары мал жаятын жайылым таппай қиналуда. Әсіресе Алматы, Түркістан облыстарынан арыз шағымдар көп түсуде. Оны ауыл тұрғындарының игілігіне берген жөн.
Бұдан кейін президент ақпанда басталатын вакциналау мәселесіне тоқталды. Осыған орай ерікті түрде жүргізілетін процеске мұқият болу міндеттелді. Соның қорытындысында елдегі эпид жағдай жақсаруы тиіс. Айта кетейік, биыл 6 миллион қазақстандық екпе алады. Там очень много нюансов, которые надо учесть, чтобы избежать неразберихи, хаоса. Дүрбеленге жол бермес үшін көптеген жайттерді ескеру қажет. Тұтас алғанда вакциналау елдің эпид ахуалын түзету өтейіз, бірақ алда атқарылу тиіс көп шаруа бар. Мәжбүрлі вакциналау болмайды, бірақ адамдар екпе арқылы қиын жағдайдан шығуға болатынын түсінуі қажет. Осы науқанды сапалы өткізу үшін барлық жағдайды жасау керек. Үкіметке әкімдермен бірлесе толыққанды дайындықты қамтамасыз етіп, 1 ақпаннан жаппай вакциналауға кірісуді тапсырамын. Екпе жақсы нәтиже көрсетсе, мен дәл осы қазақстандық вакцинаны салдырамын. Ел үкіметінің жоспары бойынша биыл 33 фельдшерлік акушерлік бөлім, көпбейінді 8 аурухана және 2 ғылыми орталық салынады. Аудандағы медициналық ұйым мен перзентханалардың құрал жабдықпен қамтылуы 70%-ке жеткізіледі. Ал экстракорпоральды ұрықтандыруға мемлекет тарапынан 7000 квота бөлінеді. Бұл жылдағы көрсеткіштен 7 есе көп. Рауан Оңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Мемлекет басшысы қызметтік автокөліктер санын азайтуды міндеттеді. Енді президент әкімшілігі мен министрлер кабинеті жаңа ұсыныс әзірлеуі тиіс. Қазір мемлекеттік орган басшылары түгелдей көлікпен қамтамасыз етілген. Бұған бюджеттен қыруар қаражат жұмсалады. Сондықтан шығындарды айтарлықтай қысқарту көзделіп отыр. Орташа есеппен бір қызметтік көлікке жылына 6 миллион теңге жұмсалады. Енді оның орнына ақшалай өтемақы төлеу қарастырылмақ. Көптеген шет мемлекетте тиісті тәжірибе сәтті жүзеге асып жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев азық түлік қауіпсіздігіне де тоқталды. Президент бұл мәселені шешуде ауыл шаруашылығы өнімділігін арттыру мен өңдеуші өндіріс орындарының бәсекеге қабілетті болуын атап өтті. Осыған орай мемлекет басшысы үкімет пен тиісті агенттікке келер жылдың 1 қаңтарына дейін жеке бәсекелестіктің дамуын қамтамасыз ететін заң жобасын қабылдауды тапсырды. Құжат қабылданғанға дейін мемлекеттік және жеке операторлың құрылуына тыйым салынады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында жауапты мекемелерге жеке кәсіпкерлерді онлайн касса мен пост терминал қолданған жағдайда салықтық есептен босату мүмкіндігін қарастыруды тапсырды. Сондай-ақ президент үкіметті салықтық әкімшілендіруді жеңілдету бойынша ұсыныс әзірлеуді міндеттеді. Әрі бұл жұмысты атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып орындауды тапсырды. Өзгеріс цифрлық шешімдер мен көлемді мәліметтер мен жұмыс негізінде әзірленуі тиіс. Бұдан бөлек мемлекет басшысы жалған кәсіпорындар мен және салықтан жалтарушылар мен күресті күшейту мақсатында жедел түрде экономикалық қылмыстарға қарсы күрес агенттігін құруды тапсырды. Медицина саласын фармацевтикалық картель жайлаған. Олар дәрі-дәрмек сатып алуды монополияға айналдырып, бағаны негізсіз қымбаттатып отыр. Бәсекелестікті қорғау жөніндегі агенттік басшысы Серік Жұманғарин үкімет отырысында осылай деді. Агенттік елдегі мемлекет пен бизнестің дамуына кедергі болған бірқатар жайтты анықтаған. Бір ғана дәрі-дәрмек сатып алу процесінде әлдебір шетелдік компаниялардың нарыққа кіруіне жағдай жасалып, сыбайластық әрекеттер байқалып отыр. Серік Жұманғарин отандық бизнестің дамуына нұқсан келтіретін басқа да мәселелерді атап өтті. Президент үкіметтің кеңейтілген отырысында пандемияның саладағы барлық жүйелі проблеманы көрсеткенін атап өтті. Мемлекет басшысы өз сөзінде былтыр 156 ананың көз жұмғанын және өлім деңгейінің 2,8 есе өскенін айтты. Сондай-ақ жекелеген санаттағы азаматтарға тегін берілуі тиіс дәрі-дәрмектің жетпей жататынына назар аударды. Осыған орай президент үкіметке облыс әкімдерімен бірлесе отырып денсаулық сақтау мекемелерінде инвентаризация жүргізуді тапсырды. Павлодардағы онкологиялық диспансерде көптен күткен желілік үдеткіш іске қосылды. Қазір науқастардың алғашқы легі емделіп жатыр. Қатерлі ісіктер медицинасында алтын стандартқа айналған аппараттың көмегімен барынша нақты әрі қарқынды терапия жүргізіледі. Осыған дейін індет салдарынан оны қосатын мамандар болмап еді. Саладағы жаңашылдық туралы Ақмарал Есімханова айтып берсін. Дамиджан Иманғалиева онкологиялық орталыққа өткен жылдың соңында түсті. Желілік үдеткіштің көмегімен сәулелі терапия ала бастағанына бірнеше күн болды. 58 жастағы азаматшаның ендігі мақсаты сапалы ем алып, қатерлі ісіктен арылу.
Бізге бұл жерде бір нәтижен демделіп шоу ғой. Екінші бұл қатерлісігі. Гинекологический. Келгенде айтты бір жарым ай деді. Енді ойлайым, со февральдің ортасында қарай амандық бұзы шығамыз ба деген ойымыз бар. Сәулелі терапиядан соң Лилия Шайкенованың да жағдайы жақсарды. Бір ай бұрын оған жатыр мойнының обыры диагнозы қойылды. Дәрігерлердің айтуынша пациент медициналық көмекке дерттің бастапқы кезеңінде жүгінді. У меня проблема была поясница сильно болела. Белі марқам ауырды. Дәрігерге көрініп, сараптама тапсырған соң диагноз қойылды. Дереу ауруханаға жатқызылдым. Енді ем қабылдап жатырмын. Емделіп шығамын деген үмітім бар. Желілік үдеткіш өткен жылы әкелінген. Халықаралық әуе жолдары ашылған соң неміс мамандары келіп, құралды іске қосты. Сонымен қатар білікті мамандар орталықтың дәрігерлер тобын оқытты. Желілік үдеткіш пен мамандар тобы бірлесіп жұмыс істейді. Яғни бұл іске радиологтар, физик инженерлер мен дәрігерлер тартылады. Бұл құралдағы аремде процедурасы 15 минуттан аспайды дегенмен пациентті бұл үрдіске даярлауға 7 күндік уақыт келеді. Себебі әр науқасқа осындай арнайы матрас пен пластиктен жасалған маска әзірленеді. Айта кетейік, қазіргі таңда қатерлі ісіктерді емдеу медицинасында осындай үдеткіш құрал алтын стандартқа айналған. Аппаратты іске қосуға кедергі болған тағы бір себеп – зиянды сөлден қорғайтын экранның болмауы. Арнайы металдан құйылған 5 тонналық есікте жуырда орнатылды. Инновациялық жабдық радиотерапияның барлық түрлерін жүргізе алады. Сәулелі терапия барысында науқастың дене пішіні, қозғалысы, демалысы ескерілет. Нәтижесінде сәулелер ағзаның өзге органдарына зиян келтірмей, тек қатерлі ісіктің ошағына түседі. Үдеткіш арқылы тәулігіне 50 науқасты емдеуге мүмкіндігіміз бар. Бүгінгі таңда 12 мыңға жоқ павлодарлық диспансерлік есепте тұр. Өкінішке қарай олардың қатарына жыл сайын 2 мың адам қосылады. Мамандардың айтуынша науқастардың мыңнан астамы сәулелі терапияны қажет етеді. Жаңашыл технологиялардың көмегімен ауруға шалдыққан жандардың өмірін 5 жылға ұзартуға мүмкіндік туды. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. 215 миллион теңге бюджет қаржысын жымқырды деп айыпталған энергетика министрінің бұрынғы орынбасары Анатолий Шкарупа бүгін сот залынан ақталып шықты. Енді оның мемлекеттік қызметке қайта кірісуге құқығы бар. Естеріңізге сала кетсек, Анатолий Шкарупа осыдан 6 жыл бұрын Саран қаласында жылу қазандығы салынбай тұрып, көпқабатты үйлердің жертөлесіне есептеуіш құрал орнатып, қалған қаржыны қолды етті деп айыпталған. Облыс орталығының Қазыбек би атындағы соты қылмыстық іс дәлелденбет деген шешімге келді. Осыдан бірер күн бұрын мемлекеттік айыптаушы Шкарупаны 10 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған еді. Экс-вице-министрмен қатар айыпталған тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту қорының бұрынғы төрағасы Қайсар Байдалының да қылмыстық іске қатысы болмай шықты. Түркістан облысында қолайсыз ауа райының салдарынан жолда қалған 15 адам құтқарылды. Белгілі болғандай, Ашсай Кентау автожолында 3 жеңіл, 1 жүк көлігі қар құрсауында қалып қойған. Жолда қалғандарды қар тазалап жүрген оңтүстік жолдары мекемесінің жұмысшылары байқап, облыстық төтенше жағдайлар департаментіне хабар береді. Оларды құтқару үшін Түркістандағы нөмірі 1-ші мамандырылған өрт сөндіру бөлімінің 7 қызметкері мен 1 техникасы жұмылдырылды. Нәтижесінде қалың қарға батып қалған автокөліктер сүйреп шығарылып, жолаушылар қауіпсіз жерге жеткізілді. Жарақат алғандар оқиға орнында болған жоқ. Оңтүстік мекемесінің 5 қызметкері осы Ашсай елді мекенінде ауа райының өзгеруіне байланысты желілер үзілген болатын. Сол жөндеу жұмыстарын жүргізуге Түркістан облысының төтенше жағдайлар департаментінің техникасымен Ашсай елді мекеніне жеткізілді. Павлодардың коммуналдық қызметі соңғы күндері қала ішінен 3000 тоннадан аса қар шығарған. Облыс орталығының ағылбары тәулік бойы жүріп жатыр. Бұл іске 200-дей жұмысшы мен 168 арнайы техника жұмылдырылды. Қардың ең көп мөлшері өткен түнде түсті. Кей жерлерде оның қалыңдығы 14 миллиметрге дейін жеткен. Синоптиктердің болжамынша алдағы күндері облыста күн жылынады. Саршұнақ аязды Скандинавиядан келе жатқан жылы ауа алмастырады дейді мамандар. Ертең және одан кейінгі күндері облыс аумағында аздаған жауын шашын түсіп, ауа температурасы жоғарылайды. Түнде 5-10 градус, кей жерлерде 15 градус аяз болса, күндіз 2-7 градус аралығында. Алдағы күндерге арналған ауа райы болжамы осындай.
Соңғы 10 жылда климаттың өзгеруіне байланысты табиғат апаттарынан 410 мыңнан аса адам көз жұмған. Марқұмдардың дені табыс деңгейі орташа, не төмен елдің азаматтары. Бұл туралы климаттың өзгеруіне бейімделу жөніндегі саммитте Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы мәлімдеді. Антонио Гутерриштің айтуынша, соңғы жарты ғасырда әлемде 11 мыңға жуық табиғат апат тіркеліпті. Олардан келтірілген материалдық шығын 3,5 триллион доллардан асады. Ал алдағы 20 жылда климаттық дағдарыстық шығыны 54 триллион долларға дейін жетуі мүмкін. Жер бетіндегі әрбір үшінші адам табиғат апаттары туралы алдын ала ескерту жүйесімен. Климаттың өзгеруі британдық ғалымдарды да алаңдатып отыр. Олардың баяндамасына сәйкес, жер бетінде мұздықтардың еру жылдамдығы қауіпті көрсеткіштерге жеткен. 1994-2017 жылдар аралығында 28 триллион тонна мұз еріп. Ғалымдардың айтуынша, бұл бүкіл Ұлыбритания аумағын қалыңдығы 100 метр мұз басқанмен бірдей екен. Өңірде қалыптасқан эпидемиологиялық жағдайға байланысты Алматы облысы бүгіннен бастап жасыл аймаққа өтті. Соңғы тәулікте мұнда 71 адамның коронавирус инфекциясына шалдыққаны анықталған. Соның 25-і симптомды, ал қалғаны симптомсыз науқастар. Індет тарала басталғалы бері облыста 8861 жағдай тіркелсе, бүгінде 3000-ға жуық адам дәрігерлердің бақылауына алынған. Коронавирустық пневмонияны ерте кезеңде анықтау үшін жаңа цифрлық жүйе енгізіліп, ауруханаларда жеке қорғану құрал мен дәрілік заттардың 2 айлық қоры жасақталды. Облыста қазір 10 зертхана жұмыс істеп тұр, онда тәулігіне 6,3 мыңға дейін зертханалық зерттеу жүргізіледі. Осы уақытқа дейін ПТР әдісімен 375 мыңға жуық адам зертханалық тексеруден өткен. Қазір коронавирусқа қарсы екпе жасатуға дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Коронавируске қарсы вакцинацияға дайындық басталып жатыр. Бәрлық емдеу мекемелерінің егу пункттері және егуге қатысты медицина қызметкерлерінің дайындығы тексерілуде. Кешеден бастап республикалық деңгейде және облыстық деңгейде оқыту семинарлары басталып жатыр. Азаматтарға Еуроода құрамындағы 10 елге сапар шекпеуге кеңес берілді. Бұл тізімде Нидерланд, Португалия, Ирландия, Словения, Словакия, Кипр және Балтық теңіздің тағы бірнеше мемлекеті бар. Өйткені мұнда эпидемиологиялық ахуал өршіп тұр. Яғни соңғы 2 аптада 100 мың тұрғынға шаққандағы деректер саны 500-ден асады. Бірақ ұсынымдарға қарамастан аталған елдерге сапар шеккендер болса, коронавирусқа тест тапсырып, 2 аптаға дейін карантинде отыруы тиіс. Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Тәжікстан халқы коронавирустан толығымен арылды. Бұл туралы президент Эмомали Рахмон мәлімдеді. Дегенмен мемлекет басшысы тұрғындарды қауіпсіздік шараларын сақтап жүруге шақырды. Былтыр үкімет денсаулық сақтау жүйесін қолдауға 140 миллион доллардан аса қаражат бөлген. Елде 30 жаңа аурухана ашылды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, соңғы 15 күнде елде коронавирусты жұқтыру дерегі тіркелген жоқ. Ресейде де коронавирус сейіле бастағандай. Соңғы 8 тәуліктен анықталған науқастардың саны 22 мыңнан аспады. Кеше бұл дертті 18 мыңдай адам жұқтырған. Бұл қазан айынан бергі ең төменгі көрсеткіш. Экономикалық зерттеулер орталығының болжамынша, сәуірге қарай коронавирусты жұқтыру және одан өлім-жітім көрсеткіштері 2 есе төмендейді. Қазірдің өзінде Ресейдің 68 өңірінде қауіпті вирустың таралуы бәсеңдеп келеді. Бұл тұста ең тәуір жағдай Мәскеуде тіркелген. Мамандар вакциналаудың арқасында Ресейде ұжымдық иммунитет қалыптасатынынан үмітті. Келер оқу жылына дейін халықтың шамамен 60%-ine екпе салынады. Оған қоса аурудан жазылып, антиденелерге ие болған адамдар бар. Бірақ онда да маскамен қолғап киіп, әлеуметтік арақашықтықты сақтауға тиіспіз. Эпидемиологтар ұжымдық иммунитет қалыптаспайынша шектеу шараларының көбі күшінде қалатынын ескертті. Яғни күзге дейін барлығы маска кию тиіс. Айтпақшы, Ресей шығарған алғашқы вакцинаның жаңа жанама әсері анықталып отыр. Денсаулық сақтау министрлігі аутоиммундық сырқаттарға шалдыққан және қатерлі ісігі бар науқастарға бұл вакцинаны егу қауіпті екенін мойындады.
Коронавирус пандемиясы соңғы 100 жылда болмаған ең ауыр экономикалық дағдарысқа кеп соқты. Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш осылай деп отыр. Оның айтуынша былтыр әлемдік экономика 4,3%-ке төмендеген. Бұл 2008-2009 жылдардағы дағдарыспен салыстырғанда 2,5 есе көп. Гутерриш сондай-ақ коронавирусқа қарсы вакцинаның барлық елдер арасында теңдей бөлінбей жатқанында тілге тиек етті. COVAX бастамасын қаржыландыруға шақырды. Бұл бастама кедей елдерді екпемен қамтамасыз етуге бағытталған. Пандемия салдарынан қарапайым халық тұрмақ, мемлекет арасында да теңсіздік артып кетті. Жұмыссыз қалған әйелдер көбейді. Енді бізге халықаралық құққа құрметпен қарайтын бірыңғай жаһандық экономика қажет. Биыл бәрімізде пандемиядан қалпына келу үшін бірегей мүмкіндік бар. Ол үшін түрлі елдердің билігі, халықаралық ұйымдар мен азаматтық қоғам бірлесе әрекет етуі тиіс. Бельгияда коронавирусқа қарсы вакциналаудың бірінші кезеңі жүріп жатыр. Екпе алдымен қарттар үйінің тұрғындары мен сол мекеме қызметкерлеріне салынады. Бүгінге дейін олардың 1/3 вакцина алып үлгерген. Науқанның келесі кезеңі қалай өтеді? Бұл туралы сол елдегі жалпы тәжірибелік дәрігер болып жұмыс істейтін жалғыз отандасымыз айтып берді. Қазақстандық Наталья Храмы-Хаверченко Бельгияның Антверпен қаласында жалпы тәжірибелік дәрігер болып қызмет етеді. Пандемия басталғалы оның жұмысы қауырт. Отандасымыз көп науқасты қабылдайды. Сондықтан коронавирусқа қарсы екпе салдырамын деп шешкен. Наталья бұл туралы әлеуметтік желідегі жеке парақшасында жазатынын айтады. Вакцина ерікті түрде және тегін салынады. Мәселен, тіпті медициналық мекеме қызметкерлерінің өздері одан бас тарталады. Ешкім күштемейді. Бірақ қалай дегенмен ақ халаттылар науқастармен жұмыс істейтіндіктен вирусты жұқтыру қаупі жоғары екенін түсінеді. Сондықтан бәрі екпе салдырамыз деп отыр. Вакциналау жоспарына сәйкес Бельгияда қарттар үйінен кейін екпе медициналық қызметкерлерге салынады. Наурыздың басында оны созылмалы аурулары бар жасы 65-тен асқан тұрғындар алады. Наталияның айтуынша олардың әр қайсына пошта арқылы Тақаудағы вакциналау орталығының мекенжайы көрсетілген шақырту жіберіледі. Жалпы отандасымыз Семейдегі мемлекеттік медициналық академияда білім алған екен. 8 жыл бұрын Бельгияға көшіп келіпті. Диплом Семипалатинской государственной медицинской академии. Семейдегі медициналық академияның дипломы мұнда медицина мастері деп танылды. Бұл тек мен үшін ғана емес, семейдегі әріптестерім үшін де үлкен мәртебе деп санайым. Өйткені Бельгияда шетелде білім алу туралы дипломның бәрі бірдей мойындала бермейді. Академияма, ұстаздарыма алғысым шексіз. Мен мұнда отбасылық дәрігер ретінде жұмысымды жалғастыруды ұйғардым. Сол үшін 3 жыл отбасылық медицина мамандығы бойынша магистратурада оқыдым. Наталья эпидемия медициналық қызметкерлермен қатар науқыстар үшінде ауыр сынақ болғанын айтады. Алайда жерлесіміз мойымауға шақырып, Бельгияда да, Қазақстанда да, жалпы бүкіл әлемде жақын арада эпидемиологиялық ахуалдың жақсаратынына сенім білдірді. Ғазиза Мұхамеджанова, Жұлдыз Атагелдиева, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Бельгия, Антверпен. Ал Грузияда 1 ақпаннан бастап тұрақты әуе рейстері қайта қалпына келтіріледі. Бірақ елдегі шектеулер күшін жоймайды. Сондықтан бизнестің кей өкілдері, әсіресе мейрамхана мен туризм саласында қызмет етушілер карантин кезінде шекараны ашу қисынсыз дейді. Олардың пікірінше шектеу шаралары саяхатшыларға кері әсер етіп, шағын бизнесті банкротқа ұшыратуы мүмкін. Грузия аспаны бір жылдай жабық болды. Туристік мемлекет үшін бұл экономиканың күйреуімен пара-пар. Ал 1 ақпаннан бастап елде тұрақты әуе рейстері қалпына келтіріледі. Бұл шешім ақпанның 2-сінен бастап Грузия аспаны ұшақтарға толады дегенді білдірмейді. Мұның барлығы біртіндеп болады. Әуе компаниялары қашан және қай кезде ұшуды өздері анықтайды. Жағдай бұрынғыдай оңала қоймайды. Туристер легіде эпидемиологиялық тұрғыдан қауіпсіз елдерге ағылатыны анық. Қонақүйлер жұмыс істегенмен қысқы тау шипажайлары жабық болады. Бірақ бізде өзгеде көрікті жерлер баршылық. Ал қалаларда карантиндік жағдай сақталған, шаһарларда қоғамдық көлік, музей және театрларға шектеулер бар. Жаппай іс-шараларды өткізуге тыйым салынған. Коменданттық сағат жалғасып келеді. Мейрамханалар мен дәмханалар тағамды жеткізіп беру бойынша жұмыс істейді. Егер індет басталғанда Грузияда 10 мыңға жуық тамақтан орны болса, қазір олардың
саны егесеге қысқарды. Ресми дерекке сүйенсек, салада 250 мың адам жұмыссыз қалған. Егер ақпанның бірінен бастап туристік фирмалар ашылса, біртіндеп мейрамхана бизнесі де іске қосылады деп уәде беріп жатыр. Менің ойымша, бәрін жабу тығырықтан шығудың жолы емес. Біз індет жағдайында сақтық шараларын орындап жұмысты жалғастыруды ұсынамыз. Грузия мейрамханалар қауымдастығы өкілдерінің пікірінше, бұл бизнестің жойылып кетуі қаупі бар. Өйткені олардың 95% ғимаратты жалға алады. Мейрамхана бар және дәмханалар бірнеше ай бойы жабық болғандықтан оның құнын төле алмайтын жағдайға жеткен. Шектеулерді алған соң бұрынғы тағамдану орындарының тек 30% ашылуы мүмкін. Наргиз Бекмағанбетова, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтардың реті тамам. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, маска тағып жүруді де ұмытпаңыздар.